Сәлем, достар! Сіздермен мен, Қазақ Про арнасы. Және біз бүгін Пандао сайтымен обзор жасайтын боламыз. Міне, бұл жақта поиск бар, сосын корзина бар және бұл жерде профиль бар. Бұл жерде сіздер осы жерлерде, мына атым жазылып тұрған жерде войти болады. Соны басып, өздеріңіз қалаған ВК-мен ба регистрация жасайсыздар. Сосын «Ввести промокод» дейтінді басасыздар да, потом менің, міне, осы промокодымды, астында тұрған N B H дейтін осы промокодымды тересіздер. Сөйтіп 200 балл аласыздар. Мен де сөйтіп 200 балл алғам. Және де бұл Пандао сайты арзан, товарлары арзан, өте арзан, чем Алиэкспресс пен Джумнан қарағанда арзанырақ. Міне, даже мынандай USB кабельдердің өздері 30 рубль ғана. Ол қазақ теңгесімен аударғанда 150 теңге. Ойлаңыздаршы, достар, 150 теңге. Және тағы да заттар бар. Міне, осындай телефондар бар және тағы да заттар бар. Өздеріңіз осы поисктан кіріп, қалған заттарыңызды қарайсыздар. Және сау болыңыздар, достар. Мен жаңағы өзімнің промокодымды осы видеоның ссылкасына қоятын боламын. Және кеттік. Keep a secret.